Мектеп жас ұрпақтың алтын мекені. Жылдар өткен сайын қаншама ұрпақты тәрбиелеп, білім нәрімен сусындатып, ойына ой, ақылына ақыл қосып отыр. Осындай білім ордасының бір қасиеті Әулиеағаш ауылындағы Әулиеағаш орта мектебінде жастайымнан білім алып, жақсы ұстаздардың тәлім-тәрбиесін бойыма сіңіріп, ер жеттім. Енді міне өзім білім алған Алтын ұя мектебінде ұстаздық жолды жалғастырып келемін. Менің мектебімнің ұстаздарын ерекше құрметтеймін. Әр шәкірті үшін жанын аямайтын асыл жандар деп білемін. Мектебіміздің жүрегі ұзақ жылдар бойы тәжірибе жинақтап, шәкірттерін түрлі жарыстарға, байқауларға қатыстырып жүретін ұстаздарым Керімбекова Бақтықыз, Садықова Гүлназия, Құрманиязова Кеңескүл, Ешқаев Ерғазы, Құрманбаева Камила, Жанбаева Айшат, Жакубаева Жанна сияқты мұғалімдердің еңбегін ерекше атап өткім келеді. Менің жүрегімдегі Әулиеағаш орта мектебі. Біздің мектептің үлкен жетістіктерге жетіп, шәкірттердің бәйгелерден орын алып, биіктерден көрінуі осы ұстаздардың жемісі. Еңбегіне сөз жетпейтін, қажымайтын, талмайтын аяулы ұстаздар, төл мерекелеріңіз құтты болсын.